Елімізде инфляция деңгейі айтарлықтай артқан, бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайлов бүгінгі үкімет отырысында айтты. Бұған себеп азық түлі бағасының қымбаттауы. Министрлер кабинеті басшысының айтуынша, санкциялық шектеулер аясында сыртқы келеңсіз әсерлерді азайту және ұлттық экономиканың одан әрі дамуын қамтамасыз ету жөніндегі іс-шараларды жандандыру қажет. Ақтөбеде ет, сүт, балық өнімдерінің құны бірнеше пайызға көтерілген, ал тапқан таянғаны тамағына да жетпейтін жандар қазір шарасыз күйде, баға күнде құбылады. Кейінбесек те астан шектелмейміз, дейді тұрғындар. Қымбат, қымбат. Күн сайын өсіп барады мына кей. Көріп тұрсыңдар. Енді картоп әзі алып отырмыз. Осы көрерміз дәрі айналып. Пенсиямыз жетпейді. Пенсиямыз аз. Баға өсіп отырады, етімді, майымды, масло, май домашний. Қазірқа 5000, 4000 жарым дейді. Енді, если я пример захочу, я беру, алып отырам енді. Аламыз, я. Ай сайын алмаса береді, сосын түсінбейсің оны. Көбейін, я, өзгерін түсінбейсің. Жолдасым алып отыр қазір. Бұл қымбат дейді ғой бәрі. Бастаян. Көкөніс, вермишель, тамақ, шекер, сондайлар. Қымбаттай береді. Наоборот, үстіне қосылып отыр ғой. Шамалы тоқталу керек қой енді. Халықтың жағдайына қарау керек қой. Кейбіреулер, примерно, осы Ақтөбеде ақшаны өте аз алады. Кейбіреулер жұмыс істейді, частный да. Жаңағы пельмен лепить етемін істейді. 80 мың, ол 80 мың, я не считаю, что это деньги большие. 80 күн көре алмайды. Тамақ алу үшін, вот қонақ шақыру үшін, примерно средний қонақ үйге шақырсаңыз, средний просто қонақ шақыру үйде 100 мың кетеді. Примерно 100 000, 100 мың, да, ол 100 мың, кому-то это 100 мың, ол ойдай ақша. Ол 100 мыңге бір ай жұмыс істеу керек, да? Ал мамандар бағаның құбылысын өнімдердің көрші елдер мен басқа облыстардан тасымалдануынан деп отыр. Әзір тұрақтандыру қорының өнімдері ғана қол жетімді. Азық-түліктің бұл түрлерін тек әлеуметтік дүкендер мен ірі сауда орындарындағы арнайы сөрелерден ғана ала аласыз. Мәселен, қаладағы гипермаркеттердің бірінде жуаның бір келісі 223 теңгеден, Пәкістан картобы 276 теңгеден сатылып жатыр. 40 қабаттың бағасы қазір 226 теңге. Қызанақ 765 теңге, қияр 495 теңгеден саудалануда. Жоғары сұрыпты ұн 1399 теңге. Макарон өнімдерінің ең арзаны да 350-ден басталады. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік.